Қайырлы күн. Персикке пирог пісіретін боламыз. Жұмсақ сары майымызға қантымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Жұмыртқамызды, қаймағымызды салып араластырамыз. Ұнымыз бен қопсытқышты салып, бір қалыпты масса боламын дегенше араластырамыз. Енді салмасын дайындаймыз. Творог, қаймақ, қант, жұмыртқа, жарты шай қасықта ваниль қантын қосып, жақсылап блендерлейміз. Формамызға пергамент қағазын салып, шеттерін майлап шығамыз.
бисквитімізді салып, тегістеп, шабдалымызды салып шығамыз. Салмамызды құйып, алдын ала қызып тұрған пешімізде 180 градуста 50 минутта қызарғанша пісіреміз. Біздің пирогымыз пісті. Енді суға қоямыз. Суған пирогымыздың шеттерін осылайша кесіп шығамыз. Дәл осындай пирогымыз дайын болып, өте жұмсақ, дәмді. Каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар.